Okay, okay, huh? Knock, knock, I'm at your door like the repo. I can see a heartbeat beat through the peephole. I'm a wild boy like Steve-O. I move work, you can call me Magneto. So the boy chain like Devo. Get the pussy wet, I be swimming like Nemo. Don't stay on me like Django. Pulling out school, leave dance like a tango. I'm at your door like the repo. I can feel your heartbeat beating through the peephole. I'm a wild boy like Steve-O. I move work, you can call me Magneto. So the boy chain like Devo. Get the pussy wet, I be swimming like Nemo. Don't stay on me like Django. Pulling out school, leave dance. Okay, like Carter, pussy nigga at the bar light. Nigga saw my face, it was like. If you talking that shit, it's on sight. Little nigga left your dick in the crib like a dyke. Oh my. Ассалаумалейкум, достар. Сіздер мен BQBRO арнасына қош келдіңіздер. Достар, барлықтарыңыз айтқан болсыздар. Катаклизм, яғни Rampage ивентіне қарсы жаңа событияда қандай нәрселерді тегін береді, не шығады деген видео шығаршы, жаңалықтар видеосын шығаршы деп осы мінекей достар шығарамын. Сондықтан мұқият қараңыздар. Көп тегін нәрсе бар, және де ол тегін нәрселерді қалай алып кету керек екенін бүгін сіздерге түсіндіретін боламын, достар. Дайынсыздар ма? Онда кеттік. Бролар, донат хатиынды қайдан аламын деп бастарын қатып жүрме, және киберспорттық ойындардан хабарым болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, QBRO промо белгісі арқылы тіркеліп, Force Buy бонусын алып, керегіне жаратсам болады. Біршен, достар, бұл событияның атауы катаклизм новая эра, толық атау, иә, ағылша Rampage деп айтады. Яғни бұл ивенттің ұзақтығы ол 18-нен, яғни ертен басталады, және де 30-шы маусым күні аяқталады, достар. Басты күні 26-шы маусым, яғни сонда пиковый күні 26-сы, онда өте көп нәрселер берді. Енді кезек-кезек тоқталып кетейік. Біріншіден, достар, басты күнде бізде жаңа режим ашылады. Ол режимнің аты катаклизм новая эра деп аталады, және де ол 2-ші шілдеге дейін созылатын болады. Стандартты батл рояль режимі болады, яғни классика стандартты, иә, батлграунд жанрындағы болады, бірақ та кішкентай өзгерістер бар, иә, ол қандай өзгерістер? Біріншіден, ол режимде сіздер қарсыластарын өлтірген кезде, сіздерде Rampage-та білесіздер, катаклизмда бізде 4 жануарды, 4, білем, жануар, иә, хайуанны бар, ол бізде черепаха, иә, не черепашка, сосын дракон, феникс, және де жолбарыс, иә, жолбарыс. Осы 4 жануардың руналарын көтеру мүмкіндіктеріңіз болады, әрбір адамды өлтірген сайын. Содан кейін энергия толтырасыздар, яғни сіздер жүгіріп немесе бір қозғалыс іс-қимыл жасаған сайын сіздерде энергия толады. Энергия толған сайын сіздерде 3 атрибут ашылады, және де ол 3 атрибутты сіздер жақсарта аласыздар. Яғни бір уровень энергиясы көтерген сайын сіздер 3 атрибуттан бір атрибутты көтере аласыздар. Ол атрибуттар қандай болатынын енді режимде көреміз. Меніңше там, білмеймін, ұшасың, тез жүгіресің, там бірдеме, анау-мынау қырт-сыртты, иә, сондай болатын шығар деген ойдамын, достар. Не болса да қызық, былай сөзбен әрине мүмкін түсініксіз шығар, бірақ ойында бірге көретін боламыз, достар. 26 күн, ол пиковый күнде жаңа режим ашылады, соны көреміз, достар. Қазір ойында уже көріп отырсыздар, катаклизм новая эра деген событияға біраз уақыт қана қалды. 18 күні, яғни сағат 10-да МСК бойынша, да, сағат 10-да ашылады, және де әдейі сонда интерфейс ашылады. Ол интерфейсте сіздер әртүрлі активностьтерді көресіздер, там чекин, мекин, там күнделікті кіру, анау-мынау дегенде. Оның ішінде, достар, ішінде сонымен қатар сонда колесов химеры деген болады, ол 18-нен 25-не дейін созылады, және де сторожевая башня деген бар, онда да жаңағы нәрселерді істеген сайын сіздерге бір подарктарды береді. Содан кейін бір веб-события болады, битва за новую эру, битва, білмеймін, сол мыститель тағыда бірдеме естіледі, достар. Битва за новую эру, 3 фазасы болады олардың. 18-нен 2-ші тоже июльге дейін созылады, және де ол жерде сіздер жетондарды жинау керексіздер, яғни батл роялда жетондар шашылып жатады, соларды жинайсыздар. Содан кейін әрбір матчтан кейін битва отрядовта да жинауға болады, беріледі. Содан кейін сол жетондарды, жаңағы персонаждарды сол картадан сонда пошаговая стратегия сияқты қозғалтып, 4 маршруттан бәрін бітіріп, қазір экранда көріп тұрсыздар, сол 4 маршрутты бәрін бітіріп, сіздерге басты призді алуға мүмкіндіктеріңіз болады. Басты приз бізде набор, мына сары набор,
иә, осы керемет сары набор, песочный самум деген набор. Осы наборды сіздерге барлықтарыңызға тегін береді. Яғни жаңағы битва за новую эру деген событиясында 4 жылдан жаңағы күнделікті өткізіп, жетондар жинап, осы наборға тегін ауыстыруға мүмкіндіктеріңіз болады. Сар, ол өте керемет набор, топ, сары түсті өте жақсы көремін. Содан кейін әрбір фазада сіздерге әртүрлі подарктар тегін беріледі. Ол бірінші фазада. Бірінші фазада бізде путь пустынный черепахи деген аватар мен баннер беріледі, путь ледяного тигра тоже баннер аватар и путь огненной птицы, и содан кейін морской дракон, я дракошаға сіздерге скин тегін беріледі. Достар, оны қазір экранда көріп тұрсыздар, мына өте керемет скинді сіздер тегін аласыздар. Меніңше өте әдемі, дракошалардың арасында сондай самый зловещий дейді ғой, зловещий скиндарының бірі. Ал енді екінші фазаға өткен кезде ол 22-сі күні ашылады. 22-сі күнде сіздерге путь пустынный черепахи деген гранатаның скині сіздерге тегін береді. Қазір көріп тұрсыздар экранда, өте әдемі скин деп ойлаймын. Меніңше әдемі, ол жаңа гранатаны тегін алуға мүмкіндіктеріңіз болады. Достар, міндетті түрде өткізіп алмаңыздар, гранатаны скинді тегін алып кетіңіздер. Епті. Содан кейін путь ледяного тигра деген значок беріледі. Тигрдің керемет значогы, енді білесіздер значоктарды не істеу керек екенін. Феникс пен жаңа драконның аватарларын да сол екінші фазада беріледі. Және де путь морского дракона деген екі жетон беріледі. Яғни алмазны және де оружейный джекпоттардың нелері. Кстати, алмазный джекпотта күшті акула шықты, оны түсіріп алыңыздар, міндетті түрде мен түсіремін. Ол ма дейді, үшінші фаза. Үшінші фаза 26 июнь күні ашылады. Және де 26 июньде сізге путь пустынный черепахи деген значок беріледі. Вау, путь ледяного тигра деген лутбокс беріледі. Меніңше өте әдемі лутбокс. Қазір экранда көріп тұрсыздар, жолбарыстың несі суреті бар, ледяной. Өте керемет, өте керемет. Сонымен қатар сіздерге сол күні, 26 күні, үшінші фазада путь огненной птицы деген монстраққа скинді тегін береді. Достар, тегін береді монстраққа скин. Монстраққа, по-моему, эффектісі бар скинді мен бірінші рет көріп тұрмын. По-моему, болған жоқ да эффекттер. Иә, достар, болған жоқ. Кстати, монстраққа эффектісі бар, по-моему, скин болған жоқ қой деймін. Егер мен қателессем, комментарияға жазып кетіңіздер міндетті түрде. И путь морского дракона, жаңа драконның баннерін де тегін береді сол үшінші фазада. Сол үш фазамен бітеді. Оны қайталап айтамын. Бірінші фазасы 18 күні ашылады, екінші фазасы 22-сі, және де үшінші фазасы 26-сы күні ашылатын болады. Ұмытпаймыз, кіреміз және де нәрселерді алып кетеміз. Содан кейін достар, біздерге 18-нен 2 июньге дейін күнделікті ойынға кіргендеріңіз үшін сіздерге әртүрлі ништяктар береді. Ол жетон сила химеры және де бита размер тайфуна деген, осы экранда көріп тұрсыздар, өте керемет әдемі битаны сіздерге тегін береді. Достар, өте керемет бита. Меніңше эффектісі әдемі, әртүрлі джин шайтан емес, размах тайфуна деген прям әдемі сондай көгілдір битаны ал тегін беріледі сіздерге. Сондықтан алып кетеміз. Главный күн, яғни пиковый күн бізде 26 деп айтқан болатын. Және де ол главный күнде кіргендеріңіз үшін бағанағы мен көрсеткен веб событияда, главный интерфейста, главный күнде кіргендеріңіз үшін сіздерге доска огненный смерч береді. Иә, өте керемет доска. Және де қазір экранда көріп тұрсыздар, әдемі доска. Меніңше сондай қып-қызыл, сондай нағыз феникс жанып тұрған оттай дейді ғой. Әдемі доска міндетті түрде аламыз, барлықтарымызды тегін береді. Содан кейін джип тайфун бізге уазикке тегін скин. Меніңше ең мықты уазиктардың бірі болайын деп тұр. Эффектісі әдемі, артында от лапылдап тұр. Тура скин барлықтарымызға тегін береді. Не үшін? Яғни 21-нен 28-ге дейін сіздерге жаңағы өз картинкаларыңызбен бөлісу керексіздер. Немесе ойында ойнап жаңағы достижениялардың уровеньдеріңіз көтергеніңіз үшін сіздерге осы джип тайфунды тегін беруге мүмкіндік, тегін алып кетуге мүмкіндіктеріңіз бар. Ол ма дейді, ол емес. Босы жол прям рмп жейс, прям тегін нәрселерді прям бәрін бытырлатады. Гаренаға ол үшін үлкен-үлкен респект. Тегін халява нәрселер өте көп. Және де сіздер жаңа ойынға 12-сінен 21-не дейін кіргендеріңіз үшін сіздерге, білесіздер, парангты да беріп жатыр тегін. Оны да алып кетіңіздер. Ол да осы рэмпейджға қатысты, достар. Содан кейін білесіздер, достарын шақырасыздар. Иә, бір адам шақырасыздар үшінде сундук блестящий звездой плюс парашют тайфун сонда береді. Және де жетон химера береді. Үш адам шақырғандарыңыз үшін сіздерге 4 сундук береді.
және де алмазды купон береді и жетон сыйлы химер береді. Бес адам шақырғаннан соң сундук с блестящей звездой дейді алмазды купон және де 10 жетон береді достар. Жеті адам шақырғаннан соң жеті сундук және де жеті алмазды купон и 14 жетон береді. Кірген адам, сіздер шақырған адам кіргені үшін подарок алады, ол жаңа 5 сундук парашют тайфун, ол да парашютты деген алады және де 3 алмазды купон мен 10 жетон химерді алады достар. Енді достар, бізде тағы да сонымен қатар сковородка бар. Сковородканы қазір көрсетіп жіберейін. Мынандай өте керемет сковородка. Сковородка песчаная буря деген. Иә, двигает горы, разбивает землю дейді. Өте керемет, эффекті топ. Жаңа черепаханың наборды тегін алғаннан кейін еще сковородканы да тегін аласыздар. Оны қалай алу керек достар? Ол главный күні, яғни 26-сы күні, пиковый күнде сіздер иә 5 рет бұйық жасап, сіздерге осы сковородканы тегін береді. Вау, что? Да, достар. Содан кейін достар, сіздер көрдіңіздер бір какой-то дракон ба, білмеймін, бір какой-то бір қасқыр ма, соның короче шлемі болады. Үш режимді шлем, ол шлемді сіздер тегін қалай алуға болады? Яғни сіздер 28-нен 2 июльге дейін 30 адамды өлтіргендеріңіз үшін, иә, сіздер осы шлемді тегін алып кете аласыздар. Иә, 10 адам кил жасағаныңыз үшін алмазды купон, 20 адам кил жасағаныңыз үшін сіздерге оружейный купон береді. Сондықтан достар, бұл шлемді де алып кетіңіздер, меніңше бұл шлем кайфовый болады. Білесіздер, не білесіздер, сіздер бәрін білесіздер. Мынандай катана шықты, катана, ол огненный смеш катананы сіздер тоже жетонға, катаклизмді жетонға ауыстыруға мүмкіндіктеріңіз бар. Өте керемет катана, оны тиктокта да көрсеткен болатын. Және де ол катананы сіздер мына жетонға, жетон самума дегенге ауыстыруға мүмкіндіктеріңіз болады. Міндетті түрде кіріңіздер, осы катананы барлықтарыңыз тегін алып кетуге мүмкіндіктеріңіз бар. Катана топ достар, катаналар білесіздер маған ұнайды, және де мен оларды көтана деп айтамын, және де ол көтана топ достар. Алып кетіңіздер тегін скин катанаға, емай іші лоббиға ұстауға болады оны. Сонымен қатар достар, сіздерге осы катананы алу үшін жетондарды табу керек қой. 2 промокод сіздерге дайындап қойдым, тез-тез активация жасаңыздар. Білмеймін қанша адамға, міне бір промокод, міне екінші промокод. Басқа промокодтарды келесі ертеңгі стримда көрсетемін сіздерге. Ол промокодтар жетондарға, жетондарды алып, ол жетондарды жаңағы катанаға ауыстыруға мүмкіндіктеріңіз болады, жинамай-ақ дейді ғой. Сондықтан соны сіздерге сондай подарок. Ертең алсам стримда да ол промокодтарды сіздерге тарататын боламын. Ол промокод менде әлі көп. Және де достар, сіздерге жаңалық. Бүгін бізде стрим сағат 19:00-де Биплей арнасында Расул мен және де Сания ФФ, керемет тиктокер, иә, өте керемет стрим болады. Келіңіздер, Биплейдің фасткапы болады, мен Расул және Сания өткізетін боламыз. Осымен достар, бетта видеоты мұзап болып кеткен шығар, не болса да лайк басыңдар, арнаға тіркеліңіздер. Осы барлық мен айтып кеткен ништяктарды міндетті түрде алып кетіңіздер, өйткені менің броларым, нағыз броларым ол нәрселерді тегін алып кетсе, мен әрине қуанамын дейді ол. Сау болыңыздар, пока. Сумелек пен кеу бро, самғайды тек бике. Сфронға басып сканер қосып дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті келді. Грибочекті тауып алып бастаймын мен бейімді. МП 40 басырады, кім болсанды жақыннан. Карек бенен авымнан, хэдшот берем басынан. Ашып алып дропті, грэза болса бөпті. Монстр тракқа мініп алып, изи алам топті. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып жүрсен сақтап қалар көдіңді.